14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бүкіл мақтау мен мадақ Аллаға тән. Салаваттар мен сәлемдер әлемге Алланың жарлығын жеткізген елшіміз Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям болғай. Бүгінгі жұма уағызының тақырыбы аяулы аналарымыздың исламдағы орны жайлы болмақ. Исламға дейінгі дәуірде отбасында қыз баланың дүниеге келуі қасірет, бас көтертпес ұятты іс болып саналған. Надандық ойдың салдары сансыз нәрестенің өміріне балта шапты. Қызды тірідей көму сынды жағдайлар жалпылама етек жайған уақыт еді. Мінекей қоғамда ешбір орны болмай, қонсыз зат қалпында тіршілік етіп, қатал өмірдің қиындығына көнген әйелдің мәртебесі жер әлемге, исламдай хақ діннің жіберілуімен жоғарылады. Жапа шегушілер де жәбір берушілер де сұралып ақылары зая болмайтын қиямет күнде жазықсыз жан тапсырғандар жауап алынады. Жауыздар жазасыз қалмайды. Бұл жайлы Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімнің Тәквир сүресінде былай делінген. Тірідей көмілген қыздың қандай күнәсі үшін өлтірілгендігі деп сұралғанда Тәквир сүресінің 8-ші аятында исламның таралуымен осы сынды жағдайларға шектеу қойылды. Алла Тағаланың жаратқан әрбір затының бұл өмірдегі өзіндік орны, қызметі бекітілді. Алла Тағала көркем жаратылыстардың ішінде тәні нәзік, жаны сұлу болған жаратылыс ол әйел заты. Оның күштілігі, оның әлсіздігінде әйел неғұрлым нәзік болса, оның бейнесі соғұрлым көркем бейне түседі. Әйел ерлерге қарағанда әлсіз, мейірімді әрі сабырлы келеді. Олардың жаратылысындағы ерекшелікті Алла Тағала елшісі былайша сипаттайды. Әйелдердің еркектерден артықшылығы олардың сезімтал етіп жаратылуында. Дегенмен Алла Тағала оларды ұялшақ қылып жаратқан. Әйел сабырының сыналатын жері бұл бала тәрбиесі. Бала нәрестелік шағында көп жылап, көп мазасызданатындығын баршамыз білеміз. Міне осы сәттердегі ана жанының төзімділігі сөз етіп жеткізу мүмкін емес. Ол түндерді ұйқысыз, таңды көзбен атыратын болса, біреуге налып, біреуден көмек сұрамайды. Мұның бәрін өзінің мойнындағы аналық борышы деп білетіндігін біз және білеміз. Алла Тағала өз жаратқан жаратылысының ішіндегі еркек затына басқару, билік ету, ажырасу, талақ құқын берумен қатар әйел баласын бағу, олардың қарнын тойғызып, киімін бүтіндеу сияқты қамқорлық міндеттерін де жүктеді. Еркектер әйелдерге басшы, өйткені Алла Тағала бірін бірінен артық қылды. Сондай-ақ олар мал мүліктеріне де иелік етті. Әйелдерге махр, нафаха береді, ал жақсы әйелдер бой ұсынушы, Алла қорғауға бұйырған абыройын қорғаушы. Бірде пайғамбарымыз, Алланың игілігімен сәлем болсын, бір кісі келіп, одан әйелдердің қандай ақылары барлығын және қандай құқықтарының сақтау қажеттігін сұрағанда, сонда пайғамбарымыз алейхиссалам оған қарап, өзің тамақтанғанда оны да тамақтандыр. Өзің киім сатып алсаң, оған да алып бер.
оның бетінен ұрма, ұрысқаннан соң мазақ қылма. Жалғыз өзің үйде қалдырма деп оған өсиет айтқан екен. Раббымыз Алла өзінің кәлемі қасиетті Құран кәрімде әйел затының құқықтары жайлы Ан-Ниса, Мәриям, Нұр, Мұмтахина, Тахрим сынды көптеген орындарда сөз етіп, оның мәртебесін көтерді. Өзіндік хақтарын белгілеп берді. Ерлердің әйелдердегі хақтары сияқты, әйелдердің де ерлерде белгілі міндеттері бар. Және құқықтары бар. Бақара сүресінің 228 аятында осыны баян еткен. Әйелдер қауымы сонау қиын қыстау кезеңде де пайғамбарымыз алейхиссалам әкелген хақ дініне иман келтірді. Исламның шарттары мен парыздарына берік ұстанды. Дініне төнген қауіпке жанымен, малымен қалқан бола білді. Алланың разылығы жолында әйелдер қажырлы еңбек етті. Хижреттің алғашқы жылдарында мұсылмандар көп қиындықтарға тап болды. Қаржының тапшылығы салдарынан ел еңсесі түсіп, таршылықтың тауқыметін бірдей тартты. Халыққа мал мен де, жан мен де көмек қажет болған уақытта, міне осы уақытта иманды, тақуа әйелдер қолдарындағы әшекей бұйымдарын, алтын күмістерін әкеп, Алла елшісі саллаллаһу алейхи вассаламға мүбәрәк қолына табыстағандығын баршамыз білеміз. Мүмін әйелдердің бұл қадамы өздерінің халқына деген сүйіспеншілігі мен дініне деген құрметін көрсетті. Мұсылман әйелдер сенімді Мұхаммедтің алейхиссалам ізінен еріп, оның дініне иман келтіргеннен кейін хақ діннің болашағы жолында басқа төнген қауіпке де қарамай, жандарын Жаббарға тікті. Кезі келгенде дұшпанға жасырын барып, жау жоспарынан хабардар болып отырды. Мінекей осындай батыл әйелдердің бірі тыншы әйел Рукайка бинт Абу Сайфи, ол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның Мәдинаға қоныс аудармақ болған шағында мүшриктердің Мұхаммедті Алланың игілігімен сәлем болсын, өз үйінде өлтіреміз деген жоспарынан хабар тауып, оны жылдамдықпен пайғамбарымыз алейхиссаламға жеткізген нәтижесінде алдын ала қамданып, төнген қауіптің бетін қайтаруға, жаудың құрған қақпанынан аман қалуға себеп болды. Тұрмыс құрып жатқан мұсылман әйеліне берілетін кәдесі ол махр деп аталады. Исламның әуелгі кезеңдерінде бұл сүйді қалыңдықтың қожасы не әке ағалары иеленді. Ислам келіп, әйелге бас бостандығы мен іс еркіндігі беріліп, ақылары анықталғаннан кейін махр тұрмыс құрып жатқан қалыңдықтың өзіне берілді. Және оның өзінің жұмсауына құқылы болуын қамтамасыз етті. Қалыңдыққа аталған кәдесидің, яғни махр көлемі шектелмеді, ол жайлы былай делінеді. Олардың біріне жүк-жүк махыр берсеңдер де, одан бірде бір нәрсені кері алмаңдар. Яғни Ниса сүресінің 20 аятында Алла Тағала осыны әмір етті. Ақылды, ұятты, иманды болған әйелдер, олар ең көркем әйелдер. Бұл жайында асыл пайғамбарымыз Мұхаммед Алланың игілігімен сәлемі болсын, ақылды әйелдерге үйленіңдер деп бұйырды. Себебі олардың ауыздары тәтті, яғни жақсы сөйлейді. Құрсақтары таза, олар аз нәрсені қанағат етеді деді. Әуел баста жаратушы Алла әйелдің мойнына көптеген міндеттерді жүктеді. Солардың бірегейі әрі негізгісі перзент сүю. Бұл жайында дініміз әйел адам құрсақ көтерсе оған Алла жолында күнімен ораза ұстап, түнімен намаз оқығанның сауабы жазылады деді. Ал босанар уақытында, жақындап қиналған уақытындағы Аллах Тағаланың ешбір жаратылысы ол әйел үшін
қаншалықты сый сияпаттың әзірлегенін білмейді. Дүниеге нәресте келіп, көкірегіндегі сүтімен баласын емізген әрбір сәт үшін нәрестенің әрбір емген сәт үшін де марапатталады. Өліні тірілткендей болады екен. Баланы емізуді доғарған уақытта періште оның иығынан түртіп, сый сияпатты алуды жалғастыр дейді. Қазақта әйел қырық шырақты дейді. Өйткені әйел бір қолымен бесік тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді. Ол сан түрлі сынға сабырмен шырап, төзіммен төзе біледі. Десек те, пенде болып жаратылған соң, кейде төзім теңізінің таусылып, сабыр бұлағының сарқылатын сәттері де болады. Егер әйел ерінен қиындық көрсе, бірақ оған сабырлық танытып, ошағын сақтап қалуға тырысатын болса, онда ол әйелге Алла Тағаланың құзырында үлкен сый, сансыз сауаптар жазылады. Ол жайында былай делінеді. Егер әйел күйеуінің жәбіріне шыдап, бойысындым десе, Алла Тағала оның бойысындым деген сөзінен Аллаға мадақ айтатын бір періште жаратады. Міне сол періште Аллаға айтқан мадағынан болған сауап әлгі әйелдің амалына жазылады. Алла Тағала тұрмыстағы әйелге әуелі күйеуіне бойысынуды бұйырды. Егер әйел салихалы болып, күйеуінің разылығына бөленетін болса, онда ол әйелге жәннат сүйіншіленді. Ол жайлы асыл пайғамбарымыз алейхиссалам күйеуін разы еткен мұсылман әйел өмірден өтсе жәннаттық болады деген. Бұл өмір адам баласының уақытша дүние тұрағы. Бұл тұрақтан біреу көшін ерте сүйлесе, енді біреу асықпай аяндап келіп табан тірейді. Отбасының қалқаны болған ер азамат дүниеден өтсе, оның артында әйелі мен жетім балалары қалады. Міне осы сәтте жесір қалған әйел балаларын ойлап, тағдырдың тартқызған тауқыметіне төзіп, оған қарсы тұра білсе, қолында қалған балалары жолында өзінің ердегі ақысынан кешіп, тұрмыс құрмай қалған өмірін балалардың тәрбиесіне арнайтын болса, онда ол әйелдің ақыретте барар жері жәннат болмақ. Егер әйел сұлу әрі текті отбасынан болса, күйеуі дүние салып, жесір қалғаннан соң басқа күйеуге шықпай, қызы қумай, балаларын кәмелет жасына дейін тәрбиелеп дүние салатын болса, онда ол әйелдің жәннаттағы дәрежесі менімен бірдей болады деген екен. Қорыта айтатын болсақ, Алла Тағаланың мейірімі менен шариғатымызда әйелдің үйде атқарған қарапайым қызметінің өзі ұлы ғибадат болып саналатындығы, ниетіне қарай сауаптар жазылатындығын айтылады. Ислам әйелдің жоқ болған құқын түгелдей тіктеп берді. Оларға әлімжеттілікпен зұлымдық жасап, зәбір беруден түгелдей қайтарды. Керісінше, жұмсақ қатынаста болып, жылы мәміле мен кешірімді бола білуге шақырды. Осынау бір қолымен бесікті, екінші қолымен әлемді тербеткен асыл аналарымызға қорған болайық. Себебі ерлеріміздің жәннатқа кірер кілті аяулы аналарымыздың аяғының астында болмақ. Иншалла Алла Тағала баршамызды Фирдаус жәннатында болуды нәсіп етіп, елімізге Алла Тағала тыныштық пен береке бірлік сыйласын. Аллаһу